Құрметті студенттер, саламатсыздар ма? Бүгінгі дәріс сабағымыздың тақырыбы жаңа заман түркі мәдениетінің ерекшеліктері және оның құлдырау себептері. Жоспар бойынша келетін болса, екі бөлімге қарастырамыз. Соның бірі, бірінші бөлім дүниетанымның, түріктік дүниетаным мен далалық өмірдің сабақтастары. Екінші, түріктер және көшпеліктің өркендеу мен құлдырау сатылары. Жалпы дәрісті мақсатына келетін болсақ, балдар, жаңа түркі дәуірі 15-20 ғасырларды аралығында қамтиды. Түркі халықтың сыртқы байланыстары монғол шапқыншылығынан кейінгі түркі дүниетанымы түркілердің ата қонысы шығыс Тянь-Шань мен өңірімен қамтыған аумағы. Жалпы түрік деген сөз ол термині тұңғыш рет 542 жылы қолданылады. Жалпы түркі қағандығының әлеуметтік саяси және қоғамдық өміріндегі әскери істер аса маңызды рөл атқарады. Және түркілердің жазуы және олардың наным сенімдері түркі халықтары мәдениетінің сабақтастығы ол түркілердің өркендеу кезеңі мен олардың құлдырау уақытын қамтыған екен. Жалпы түрік дүниетаным мен далалық өмірдің сабақтастары ол көне түркілік жазба ескерткіштері баяғы заманның өзінде түркі мәдениетінің руханиятының бір шама биік деңгейге көтеріле алғанын хабардар етеді. Жалпы түркі мәдениет кезеңіндегі руникалық жазулары арқылы күлтегін ескерткіштерінің мәтінінен оның мағынасын назар аударып, қазіргі кезеңде оның дүниетанымдық құрылымына талдау жасауға бет бұра бастадық. Бұл ескерткіш түркілік хаткерлік мәдениетінің нағыз тарихи мұрасы екенін белгілі. Жалпы руникалық, яғни құпия жазулар деген атқа ие болған ежелгі түркілердің жазулары сияқты көне заманнан тарихи белгілері әлемнің көптеген халықтарының мәдениетінен табылған. Жалпы мәселен, ежелгі Германия жеріндегі Скандинавия елдерінің осындай тарихи ескерткіштердің табылғаны жөнінде кейбір деректер кездеседі. Әрине, жазба ескерткіштерінің әлемнің сан алуан елдерінде, өркениеттерінде әртүрлі формада кейіпкерде көрініс бергенін, тарихи зерттеулер нәтижесінде көрсеткені де белгілі. Мәселен алғанда, ежелгі Мысыр, Шумер, ежелгі Қытай және ежелгі үнді елдерінің жазба мәдениетіне назар аударып қарасақ, онда бұл мәдениеттердің әр қайсысында жазуды қолданудың өздеріне ғана тән сипаттағы әр алуандықты байқаймыз. Не алдарында күлтегін жазба ескерткіштері. Жалпы күлтегін жазуы ежелгі түркі жазба ескерткіші Монғолияда Қарбаласан қаласын қираған орны солтүстікке қарай 40 километр жерге Архон өзені бойындағы Эрденецу монастырының 8-ші ғасыр жанына орнатылған. Жалпы ескерткіштің биіктігі 3,15 метрге ені 1,34 қалыңдығы 0,41 метрге тас бағана 5 бұрышты қалқан тәрізді. Қырларында айдахардың суреттері мен қыған таңбалары бейнеленген. Күлтегін ескерткіштер туралы алғашқы мәліметтер 19-шы ғасырдағы батыс зерттеушілерінің еңбектерінде жариялана бастады. Екі құлпытастағы құпия жазуларды түріктанушылар көпке дейін оқи алмай келді. Ғалымдар арасында тастағы белгісіз жазуларды көне келт, Год, грек, славян, скандинавия, фини, тіпті монғол немесе қалмақ жазулары деген тұжырымдар болды. Жалпы 1893 жылы 25 қарашада Дания ғылым академиясының мәжілісінде Томсон архон жазба жәдігерлерін оқудың кілтін тапқандығын әрі оның көне түркі тіліндегі жазылғандығын алдымен оқыған. Сөздері тәңірі және түрік деген сөздер екенін жариялады. Жалпы күлтегін жазба ескерткіштерінің мазмұны ол күлтегін жыры үлкен жазу жер мен көктің және адам баласының жаралуы туралы философия толғаудан басталады.
Жалпы, бұдан кейін бүкіл адамзат баласына білке қаған мен күлтегін батырдың ата бабалары билік жүргізгені түгел түркінің басын қосып қуатты мемлекетке орнатқан екен. Бумын қаған мен істемей қаған мадақталады. Күлтегін жырының авторы түрік қағанатының бүкіл әлемді аузына қаратқан айбарлы да абыройлы дәуірін зор мақтаныш сезімен жырлайды. Сондай ақ, ақын бумын қаған мен істемей қаған қайтыс болған соң түркі елінің тағына дарынсыз қағандар отырғанын, халықты опасыз биктер мен жүгенсіз әміршілер билегенін күйінішке толы жыр жолдары арқылы жеткізген екен. Соңындағы інісі ағасындай болмады, ұлдары әкесіндей болмады. Біліксіз қағандары отырған екен, жалта қағандары отырған екен деп өстіп айтып кеткен екен. Жалпы күлтегін жазба ескерткішінің мазмұны, мұне содан кейін күлтегін батыр көп әсер жиып, түркі елін жаудан азат етуге кіріскені зор сүйіспеншіліктен суреттеледі. Түркі әскерінің оғыз соғды түркештерге тағы да басқа қарсы жүргізген шайқастары, ал күлтегін батырдың шайқас алдындағы жекпе-жекке шығып, жауды ұдайы жеңіп отырғаны зор шеңберлікпен бейнелеген. Жырдың авторы күлтегін мінген аттың сипатын, ат әбзелдерінің әдемілігін, батыр қаруының сұсты көрінетін ұтымды теңеулер арқылы көрсете білген. Жырды күлтегін түркі елінің төрт бұрышындағы барлық жауды жеңіп, елде тыныштық, бейбіт өмір орнатады. Ақын күлтегінің ерлігі туралы басына еңкейтті, тізеліні бүктірді дейді. Сөйтіп жүрді күлтегін батырдың күллі түркі халқын тәуелсіз екені, әрі оны байлыққа кенеткені, жалаңаш халықты туынды, кедей халықты бай қылдым, аз халықты көп қылдым, тату елге жақсылық қылдым деп зор мақтаныш сезімен баяндалды. Жалпы түріктік дүниетаным мен далалық өмірдің сабақтастары 18-ші ғасырдың түркі әлемін саяхат жасаған Европа зерттеушілері Мессершмиттің және Стралендің Енисей және Орхон өзендері бойына көне жазуларды табады. Содан бірте-бірте ғылымдар Орхон Енисей жазбалары деген ұғым қалыптаса бастады. Ол жазбалардың әліппесі 38 белгіден қалыптасқан екенін, сонымен қатар Радлов, Томпсон, Маус сынды зерттеушілер осы белгілердің ғылымға кейінгі ұрпаққа түсінікті болуына бір шама тер төкті. Сөйтіп, көне түркілердің мәдени мұрасының ерекше келбеті замандастарымыз үшін ашыла түскені байқалды. Жалпы 1889 жылы орыс зерттеушісі Ядринцев Орхон өзенінің жанына екі үлкен ескерткіштің біріншісі білге қағанға, екіншісі күлтегінге орнатылғандығын әлемге кеңінен жария етті. Осы процестерге байланысты көнеден қалған рухани мұраның құнды тастары қазіргі заманда ғана өзінің қайта түлеу дәуірін басынан өткеруді жаңа зерттеулер легі басталуда. Бұл жерде замандастарымызға бірден көрініс беретін немесе мәдениеттердің бастауы жер бетіндегі бір замандастар бір ғана нүкте ғана емес, әр қилы орталықтардан өрбігені байқатады. Солардың қатарына түркілік әлемнің кіндігі болып табылатын Алтай тауының бөктерлерін атауға болады. Орхон Енисей жазбалары көне түркі жазба тарихи мәдени ескерткіші көп уақытқа дейін сыры беймәлім. Қай тілде жазылғандығы белгісіз болып келген Орхон Енисей жазбаларын руникалық жазбалар деп те атайды. Скандинавия халықтарының тілінде рунь өз сөзі
сыры ашылмаған құпия деген мағынаны білдіреді. Тек 1893 жылы ғана даниялық ғалым Томпсон құпия жазуды оқудың кілтін ашады. Біраз жылдардан кейін орыс ғалым Радлов Орхон өзені бойынан табылған үлкен тастардағы жазуды толық оқып аударды. Руна жазуында ең үлкен ескерткіштер Орхон мен Енисей өзендер алқабынан табылғандықтан жазудың өзінде осылайша атап кетті. Жалпы алғанда Орхон Енисей жазбасы мазмұна келетін болсақ, Орхон Енисей жазбалары ол шығыс түркі қағаны білгемен, оның інісі күлтегін қабірлеріне қойылған, орасан зор құлыптастарға қашап жазылған жыр жолдары болып шықты. Жырға арқау болған негізгі мәселелер елдің тәуелсіздігі, береке бірлігі күлтеген жырында 8 оқиға баяндалған. Жалпы бірінші Осман аға айтып тұрмыз ғой, 8 оқиға баяндалған. Соның бірі біріншісінде қағаны өз халқына қарата айтқан үндеуі, ал екіншісінде түрік қағанаты жерінің кеңдігін суреттейді. Ал үшіншісінде түркілердің әскери жорықтары, ал төртіншісі көршілес табғаштардың қастандық әрекеттері туралы әңгіме, ал бесіншісіне келетін болса, табғаш тайпасымен қатысу туралы түркілерге қауіпті екендігін жөнінде айтылған. Ал алтыншысы түркі халқының болашақты болжай алмауына өкіну. Ал жетіншісіне келетін болсақ, түркі халқының даңқын асырған қаған жөнінде, ал сегізінші оқиға, ол осы ескерткі жырқып жазуға түрткі болған жағдайларға тоқталады. Осылай көшпеліктің шығу тарихына келетін болса, көшпеліктің шығуы ол көпшілік жағдайда географиялық ортаны тікелей әсерімен байланысты. Сондықтан да көшпелік белгілі бір нақты тарихи кеңістіктерде ғана таралады. Көшпеліктің пайда болуы ол белгілі бір климаттық жағдайлар, экологиялық ұяның ниша шектеулі мүмкіндіктері, табиғи ресурстардың сол өлкедегі өмір сүруші этностың алдында қоятын табиғи талаптарына байланысты. Көшпелік белгілер белгілі бір геофизикал, табиғи климаттық аймақтарда қалыптасады. Әдетте бұл далалы жартылай шөлейт, шөл және құрғақ далалар, тау бөктері, тау аймақтары, мұндай жерде көбінесе жаңбыр аз, жылдық ылғалдық мөлшері 200-400 мм арасында ғана болады. Осындай аймақтарға Қазақстан, Моңғолия, Жоңғария, Араб түбегі, оңтүстік батыс, оңтүстік Азиядағы шөлдер мен шөлейтті аймақтарға Африка континенті жатады. Қазақстан шеңберінде көшпелік қалыптасқан аймаққа Каспий маңы ойпаттары, Үстірт, Торғай, Жемто жоталары, Бетпақдала, Балқаш маңы далалары, Сарыарқа, Мұғалжар, Маңғыстау жоталары, Алтай Тарбағатай, Жоңғар, Іле алатауларының тау беткейлері және таулы өлкелері жатады. Бұл аймақтардағы өзен суларды маңындағы, әсіресе осы аймақтар мен отырықшы егін мәдениеттері шекараларында маргиналдық аймақтар қалыптасты. Жалпы келгенде түріктер және көшпеліктен өркендеу мен құлдырау сатыларына келетін болса, көшпелер өркенетін зерттеу мәселелері көшпелер немесе дала өркенеті түрік тектес халықтардың, соның ішінде халықтардың материалды және рухани құндылықтардың даму сатысы, этно-мәдени жүйесінің қалыптасындағы табиғи тарихи тұрпаты, адамзат тарихын зерттеу барысында өркенет атауының өзіне әр түрлі кезде бір-біріне қарама-қайша анықтамалар қалыптасты.
Америка тарихшы Морган 1818-81 жылы Энглис соны адамзат дамуындағы жоғары жазуы, сызуды енгізу кезеңі, тағылық жабайлық өркенетлік үштағаны арқылы ретінде сипаттайды. Кейінгі кездері бұл термин адамзат дамуының аймақтық салыстырмалы түрде бір-біріне тәуелсіз жетілген пішіндерін бейнелеу үшін қолданылып жүр. Европаға әсіресе табынушыл кейбір ойшылдар өздігінше жетілген мәдени тарихи аймақтардың санын түгендеп кейде 8, кейде 36 өркенет ошағына тойынби жеткізіп қойды. Әйтсе де осы тұжымдаманың жақтаушылар Алтайда Карпат таулар дейінгі ұлан байтақ кеңістікте көшпелі отырықшы тұрмыс кешкен түркі тектес халықтардың өткеніне астамшылықпен қарап тарихи дамудың тысқары қалғаны қауым ретінде көрсетуге тырысты. Соған қарамастан өркендеп өрбу негізі географиялық табиғи аясы далалық болып саналатын көшпелі шығыс жұртының өзіндік өркенеті халқында дәйекті пікір түйген ғалымдар аз емес. Мінекей алдарыңызда көшпеліктің өркендеуін зерттеген ғалымдар. Иә, жалпы академик Окладников 1908 мен 1981 жылы зерттеу еңбектерінде далалықтардың этномәдени жүйесін батысы бір өркениеті шығысқа қарағанда батыспен тығыз байланыста болған сияқты деп атап көрсеткен. Алдарыңызда Марғұлан, Ақыш, Байпаков, тағы да басқа ғалымдар көшпелілер өркениеті атауын жиі қолданған екен. Жалпы түріктер және көшпеліктердің өркендеу мен құлдырау сатылары 19-шы ғасырдың біздің заманымыздан 11-шы ғасыр аралығында көшпелілер мәдениетінің өрлеу дәуірі Жерорта теңіз жағалауы және қиыр шығыс елдерімен салыстырғанда жасампаздық эволюцияның бастан өткергенін дәлелдейді. Соның нәтижесінде кеңестік тарихнама жоққа шығарған. Евразия кеңістігінде тарихи мәдени ерекше құбылыс ғылымға дала өркениеті деген атпен ене бастады. Оның әлемдік өркениетке қосқан үлесіне үндінің саяси қайраткері Неру әлемдік тарихқа көзқарасы атты еңбегінде әділ баға беріп, атлас картаны ашсаң, алып Азияның құрлығының қойнына кіріп жатқан кішкентай Европаны көресіңдер. Ол өз алдына дербес құрлық емес, Азияның жалғасы сияқты. Ал тарихта оқитын болса, ұзақ уақыт бойы белгілі бір кезеңде Азияның үстемдік құрғанының көзін жетеді. Европаны жермен жексен еткенде, өркениет жеткізгенде солар. Азияның әлдебір өңірінен шыққан арийлер, сақтар, ғұндар, монғолдар, түркілер Азия мен Европаға қанат жайып жаппай қоныстанды. Европа ұзақ уақыт Азияның отары сияқты болды деп атап көрсетті. Азия мен Европа арасында алып кеңістік ежелгі дешті қыпшақ төсінде эволюцияның жолымен қалыптасқан мәдени, экономикалық, рухани тұтастықты жартылай көшпелі, жартылай отырықшы тұрмыс кешкен дала тұрғындарының этно-тарихи жүйесін дала өркениеті деп атауға толық негіз бар. Сонымен қарағанда климат құбылмалылығынан жаппай әрі тікелей тәуелді күйдегі көшпелі мал шаруашылығы далалықтардың геоэкономикалық, геосаяси, геомәдени икемділігін белгілі бір дәрежеде шектегенімен тұйыққа қамай алмады. Керісінше, бұл солтүстік евразиялық кеңістік тұрғындарының өзіндік ерекшелікке толы әлеметтану үрдісі мен нәсілді генетикалық бірігуіне жол ашты. Жабайы жылқылар мен түйелерді қолға үйретіп, осыған орай арба мен әбзел ойлап табуы
Көшпелілерде өркениет даңқына жетелеген алғашқы тың қадам болды. Металл өңдеу, қыш ыдыс жасау, мата тоқу, зергерлік кәсіп қарқынды дамып, жұлдыз барлап жол табу арқылы алғашқы астрономия ғарыштық түсініктері орныға бастады. Қантық туыстық байланыстар мен әлеуметтік ұжымдастырудың жан жақты қатаң түрде сатыланған жүйесі қалыптасты. Дәрісімізді қорытындылай келгенде, түркі мәдениеті ең алғашқы қоғамдық құндылықтардың бірі болып табылады. Олардың өмір сүруі, дағдысы, қоғамдық құрылысы табиғатпен үйлесімді өмір сүру салты түркі мәдениетіне пайда болуына әкеп соғады. Түркілердің басқа тайпа мен мемлекеттердің айырмашылығы өте зор болды. Олардың наным сенімі, қоғамдық құрылысы, мәдениеті, салт дәстүрі өте ерекше айқын болды. Түркілер тарихи толқынында алапат күшке үлкен рухқа ие болған ата-баба тізбегі болып табылады. Түркілердің эволюция ұшыраған ұрпақтары жер бетінің түкпір-түкпіріне таралған екен. Сонымен осы дәріс сабағымызды қорытындылай келгенде бекіту сұрақтарымен тоқталып өтек. Осы мана-манадан бері айтып кеткен нәрсемізді сендерге осындай сұрақтар қойғым келіп тұр. Жалпы бірінші сұрағым, түркі тілі қай семьясы жатады? Екінші, өзбек тілі туыстас қай түркі тілді тобына кіреді? Келесі сұрақ. Түркмен халқының қалыптасына орта ғасырлы қай халықтар ерекше ұйытқы болды? Одан кейін сұрақ, түркі жазба ескерткіштерінің зерттеуіне тоқталып өтіңіздер. Келесі, түркі халықтарының ислам дінін қабылдауы. Осы бойынша маған жауап берсеңіздер жақсы болар еді. Осы дәрісімізді қортынды сөзімді бәрін айтып кеттім. Енді әдебиетсіне келетін болса, балдар, Алан Барнард антропология тарихы мен теориясы 2018 жылы шыққан, Клаус Шваб 4-ші индустриалы революция 2018 жылы шыққан. Келесі әдебиет Абжапарова ежегі шығыс тарихы оқу құралы Алматы эпиграф 2016 жылы шыққан. Келесі әдебиет Омарбекова қазақ түркілерінің этникалық тарихы біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықтың біздің заманымыздан 9-ші ғасыры. Оқу құралы Алматы қазақ университеті 2013 жылы шыққан. Және де тағы да басқа сол сияқты оқу ұқтан қарауға болады. Енді осы дәріс сабағымызды аяқтай келе, балдар, рахмет тыңдағаныңызға. Сау болыңыздар.